Киелі кітап сіздің бірегей екендігіңізді айтады. Сіздің бірегейлігіңіз неде? Ең бастысынан бастайық. Ең алдымен Құдай сіздің бірегей екендігіңізді айтады. Өйткені ойлап көріңіз. Ол сізге оның басқа жаратылысының ешқайсысында жоқ нәрсені берді. Осының өзі әрбір адамды ерекше етеді. Басқада Құдайдың тамаша жаратылысында жоқ нәрсе тек сізде бар. Ал нақты айтқанда, сізде Құдайдың бейнесі бар. Құдай былай деді: біз рухани жағынан өзімізге ұқсас әрі бейнелес етіп адамды жаратайық. Сіз Құдайға ұқсас әрі бейнелес етіп жаратылдыңыз. Бірақ басқада сұрақ туындайды: Құдайдың бейнесі дегеніміз не? Осы сұрақты 4 дін маманына қойсаңыз 6 түрлі пікір естисіз. Мен әдетте қалжыңдайтынымдай, 5 діни қызметкерге сұрақ қойсаңыз 7 түрлі жауап аласыз. Осыған байланысты пікірлер өте көп болуы мүмкін. Бірақ киелі жазбаны зерттей отыра, Құдайдың бейнесі жайында толғана отыра, менің түсіне алғаным мынау. Ең алдымен мынаны түсінейік. Құдай бұл тұлға. Ол бізді өзімен қарым-қатынаста болу үшін жаратты. Құдайдың бейнесі бұл тұлғаның көрінісі. Оның шақыруына жауап бере алатын қабілетіміз. Бұл сүйе алу қабілетіміз. Жасау қабілеті. Бұл ойлану қабілеті. Адамгершілік таңдау жасай алу қабілеті. Ойланып көріңіз. Құдайдың басқа ешқандай жаратылысына адамгершілік таңдау жасау қабілеті берілмеген. Яғни бұл сіздің ерекше екендігіңізді білдіреді. Гүлдерді алатын болсақ, сұлулық жағынан Құдайдың басқа жаратылысының азы ғана теңесе алады. Сонда да Құдай сізге тамаша гүлдерге ешқашан бермегенді берді. Өзінің бейнесін. Гүлдердің де Құдайдың бейнесін бейнелеп көрсететініне сенем. Алайда ешқандай гүл өзінде Құдайдың бейнесіне ие емес. Құдайдың бейнесі тек адамда ғана бар. Осы сізді ерекше етеді. Әр күні өзіңіздің есіңізге салыңыз. Құдай сізге оның басқа ешқандай жаратылысына бермегенді берді. Ол өзінің бейнесі. Көп адамдар шешім қабылдағанды ұнатпайды. Алайда сізге келесі жолы адамгершілік таңдау жасау керек болғанда, бұл қабілет Құдайдан берілгенін есіңізге алыңыз. Сүю, жасау, ойлану, бір нәрсені сараптау сияқты қабілеті. Бұлардың барлығы сізді бірегей, ерекше ететін Құдайдың сыйы.